ақштың орегон штатында фермерлердің 41 күнге созылған наразылық шарасы аяқталды. Федералды қорық әкімшілігі ғимаратын басып алған төрт ереуілші билікке өз еркімен берілген. Ал бірнеше сағат бойы сыртқа шығудан бас тартып, өзімді атып өлтіремін деп жұртты қорқытқан 27 жастағы белсенді жүргізілген келіссөздердің арқасында райынан қайтты. Жергілікті билік болса, осыған дейін қамауға алынған 16 адамға лауазымды тұлғаларға кедергі келтіру мақсатында қастық қылды деген айып тағылатынын мәлімдеді. Олар 2001 және 2006 жылдары қасақана өрт ұйымдастырғандар үшін сотталған жергілікті әкелі балалы фермерлерді бостандыққа жіберу талап еткен болатын. Бұл шаруалар жеке қожалығындағы жерді қорғап, басқа жақта тұтанып өршіп келе жатқан өртті тоқтату үшін қарсы от қойған көрінеді. Ал сот қос фермерді лаңкестікке қарсы заңнама бойынша соттаған. Басқа шаруалар мұны барып тұрған бассыздық деп әріптестерінің сөзін сөйлеп болысуда.